Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ең сенімді әріптес әйелдер дегенді үнем айтады. Әлгі отырыста да сондай лебізін естідік. Яғни қазақ әйелі ерге серік қана емес, елге де тірек бола біледі. Бұл дәлелдеуді қажет етпейтін аксиома. Бүгінгі қазақ әйелі саясатты да, бизнесті де, үй шаруасында қатар дөңгелетіп жүр. Елдегі экономикалық белсенді 8 миллион адамның жартысынан астамы әйелдер. Ендеше мемлекет дамуындағы нәзік жандардың рөлін салмақтай беріңіз. Ұлттық санаққа бөлінген ақшаны жеп кеткен статистика агенттігінің басшысы секілді бірен сараны болмаса, әйелдер сыбайлас жемқорлық дертімен де оншалықты ауыра қоймайды. Ата тарихқа жүгінсек, ерге бергісіз талай бұрымдының өткенін көреміз. Кир патшаның басын алған Тұмар патшайымнан бастап, ел қорған батырлық қазақ қызының бойынан үнемі табылды. Кенесарының қарындасы Бопайдың ерлігі, Шығыстың қос жұлдызы Мәншүк пен Әлияның батырлығы, Хиуаз Доспанованың өжеттігі, күні кешегі желдей толқып кеңес өкіметінің шаңырағын шайқап жіберген 90-дағы Сәбира мен Ләззаттардың қайсарлығы бүгінде аңызға айналды. Ал домалақ ене, ұлпан аналар, Шоқанды өсірген Айғаным, Абырайды бауырына басқан Балғожаның бәйбішесі Аймен, Абайды тәрбиелеген Зере қарттың пайым барасаты өзінше бір әлем. Қазақ әйелдерінің қоғамдық белсенділігі 20-шы ғасырдың басында ерекше қарқын алды. Бірі ағартушылық бағыт ұстанып бала тәрбиеледі, бірі баспасөз арқылы бұқараға ықпал етті. Дәрігерлік, заңгерлік жолды таңдағандар да баршылық. Жадымыз жаңғырсын, кеше өткен қазақтың қайсар қыздарының бір сыпырасына тілшіміз таныстырады. Жиырмасыншы ғасырдың басында қазақ өркениетін өрге сүйреген алаш ардақтылары қара көз қарындастарының да білімсіз қалмауына бас көз болып Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов секілді тау тұлғаларымыз алғыр білімді жастар арасынан қыздарды іріктеген ағартушылық қызметпен айналысқан алаш зиялыларының еңбегі зая кетпеді. Негізі қыз балаларын оқыту туралы олар қамқорлық қалу туралы әрдайым айтып отырамын. Байтұрсыновтың да еңбектерінде бар, Міржақыпта да бар. Содан кейін екінші нәрсе жалпы қыз балалардың тек үй шаруасында қалмауын көп айтқан. Әрісі Мәскеу мен Санкт-Петербурда, берісі Орынбор мен білім алған қарлығаш қыздар кейін қазақ ғылымын алға жылжытуда сүбелі үлесін қосты. Қазақ қыздарынан шыққан тұңғыш журналист, этнограф, аудармашы Назипа Құлжанова сол санаттан табылды. Ғұмырын қайраткерлікпен қоса ғылымның ауыр жүгін арқалап өтуге арнады. Алғаш педагогикалық оқулықты құрастырған. Ол 25-ші жылы Орынборда шыққан мектепке дейінгі бала тәрбиесі, кейін 27-ші жылы Қызылордада шыққан ана мен бала тәрбиесі деген әдістемелік құралдары қазіргі күнге дейін құнды дүниелер. Бұл мына этнопедагогика мен жалпы әлемдік педагогиканы үйлестіре отырып мына тәрбиелеудің әдістемесін жасаған оқулық. Абай шығармашылығын зерттеуде алғаш атсалысқандардың бірі Назипа екендігін екінің бірі біле бермейді. Алаш зиялыларының қыздарға жасаған ағалық қамқорлығы бертін келе әйел теңдігі деп жалаулатқан кеңестік саясаттың көлеңкесінде қала берді. Кеңес кезеңінде Еңбекші қазақ газетінің редакциялар алқасының мүшесі болды. Қызыл Қазақстан журналының бөлім меңгерушісі болды. Әйел теңдігі журналының жауапты хатшысы болды. Яғни журналистиканың биігіне самғаған алғашқы кәсіби журналист. Назипа Құлжанованың журналистік қызметі қайраткерлік қыры әлі күнге дейін толық зерттеліп зерделеніп болған жоқ. Ғылымға түрен салған Назипа Құлжанованың есімін ұлықтауға еліміздің әр түкпірінде мектеп көше атауы берілсе деген ұсынысты зерттеушілер жиі көтеріп жүр. Ал енді алғаш медицина саласына қазақ қыздарынан кім келді деген сауалға жауап іздер болсақ, тізім басында ақ қағаз Досжанованы табасың. Ақ қағаздың жалпы сол кездегі Түркістан автономиялық республикасы, Қазақстан автономиялық республикасы екеуінің де жалпы қазақтарына солардың рухани серпілуіне әсер етті деуге болады. Мен мысалы Ақ қағаз Досжанованың байланысты Ақ жол газетінде бірнеше материалдарды көрдім. Ол материалдардың бәрінде де Ақ қағаздың қайда оқығандығы, қазір медициналық білім алып жатқандығы, қазақ әйелдерінің дәрежесін көтеруге, олардың денсаулық дәрежесін көтеруге көп өз қолғабыс етіп жүргендігі, елге барып өзінің жаңағы үгіт насихат жүргізіп жүргендігі туралы айтылады. Қазақ қыздары арасында алғаш рет ұшақ тізгініне отырған соғыс ардагері халық қаһарманы Хиуаз Доспанова болатын. 20 жасар Хиуаз неміс басқыншыларын көптен 300 мәрте шабуыл жасап, жеңіс күнін жақындатуға атсалысқан аналарымыздың бірі. Әуеден солтүстік Кавказды қорғауға, Белоруссия мен Украинаны азат етуге атсалысты.
соғыс басталғасы мен армияға кеттім. Бірінші полетті командир штурман дивизиямен ұшып келдім. Сосын өзім ұштым. 2004 жылы мемлекет басшысының жарлығымен Хиуаз Қайырқызына халық қаһарманы атағы берілді. Одан кейін араға 4 жыл салып, әйел ұшқыш 86 жасында өмірден озды. Хиуаз апаның ерлігін дәріптеп, өскелең ұрпақ алдында атын қалдыруға ұсыныс жасап жүргендердің бірі әріптесіңізі Тоты Әмірова. Әдетте 8 наурыз қарсаңында бұқаралық ақпарат құралдары Тотыны баспасөз бетіне жазып, теледидардан көрсетуге жаны құмар. Ұрпақтар сабақтастығын үлгі еткен ұшқыш Тотының Атыраудағы әуежайға Хиуаз Доспанованың есіме берілсе деген тілегі бар. Өзім бірнеше жыл бұрын мына Сабиха аэропортында, Истанбул қаласында жаттығу ұшу болған. Сол кезде мен түріктің ұшқыштарынан сұрадым, осы аэропорт неге мына әйел атында деп. Сонда маған айтқан, сондай мақтанышпен айтқан, біздің бірінші түрік елінің ұшқышы Сабиха Гөкчен деп, сондай мақтанышпен айтқан. Енді бізде міне Хиуаз Доспанова жөнгіне ұшқыш болмаған, ол кісі соғысқа қатысқан. Тот айтқан ұсыныс қоғамдық қолдау тапты. Парламент депутаттары алғашқы ұшқыш әйелдің атын тарихта тағы бір мәрте безбендеуге үкімет басшысына сауал жолдады. Атырау халықаралық әуежайына Ұлы Отан соғысының кезінде өшпес ерлік көрсетіп, бейбіт өмірде халық шаруасын қалпына келтіру ісіне белсенділікпен араласқан халыққа қаһарман Хиуаз Доспанның есімін беру лайықты деп ойлаймыз. Тарихтан алар тағылым мол, ғылымның қай саласында болмасын, алғаш ат салысқан, өзіндік таңбасын қалдырған қарлығаш қыздарымыз, апаларымыз уақыт легімен ақырын жылыстап өткен күннің көлеңкесінде қалмауы тиіс. Олардың қайраткерлігін, ерлігін дәріптей отырып, әлі талай жас ұрпақтың мамандықтан деп орнын анықтауға себепкер болатынына күмән жоқ. Бастысы ниет болса игі. Нұрлан Соңғыбайұлы, Айдын Нұрғалиев, Автокезі.